Мұндырабы капитал қаржы пирамидасына қатысы бар 4 адам 10 күнге қамауға алынды. Олар осыған дейін кепілмен босатылған Вайнер Миржан Төребаев пен Мирхан Шерниязов және сотқа дейінгі үй қамағында болған тағы 2 азамат. Аталған тұлғаларды қылмыстық кодексің 217 бабы 3-ші бөлігі бойынша Алматы қалалық полиция департаменті тергеу басқармасы күдікті деп таныған. 15 сәуір күні бас прокурордың орынбасары Асет Шындалиев қаржы пирамидасын құру ісі бойынша тергеу аяқталғанын мәлімдеп, күдіктілердің іс-қимылына баға беріліп, оларға айып тағылатынын айтқан.